Білім саласында тағы жемқорлық. Бұл жолы қаржы мониторинг агенттігі жас маман жобасына бөлінген 171 миллион теңгенің жымқырылғанын анықтады. Дәл қазір аталмыш істі агенттіктің Жамбыл облысы бойынша аумақтық департаменті тергеп жатыр. Жобаның мақсаты колледждер мен жоғарғы оқу орындарын неғұрлым сұранысқа ие 100 кәсіп бойынша жаңғырту және білікті мамандар даярлаудың халықаралық тәжірибесін енгізу болатын. Қазіргі уақытта қылмыстық іс шеңберінде бірқатар жедел тергеу шаралары, оның ішінде тиісті сараптамалар жүргізілуде. Олардың нәтижелері бойынша қылмыстық іс бойынша процестік шешім қабылданатын болады.